Исламдық қаржыландыру жүйесі әлемдік экономиканың тірегі. Қаржыландырусыз кез келген мемлекет дамымайды. Ислам банкингінің дәстүрлі ұйымдардан айырмашылығы көп. Менің ойымша, Қазақстанда қазір 34 банк бар, я? Соның өзінің 2 ислам банк. Менің ойымша, дұрай қаласа, осы банктардың, әсіресе кішкентай банкта, кішкене банктардың 1-2 ислам жүйесіне өтетін болса, біздің елімізге 4 банк жеткілік болады. Нақты айтайын, өзім сарапшы болғандықтан, осы маман болғандықтан ислам қаржыландырудың 4 банк жетіп отыр біздің елімізге. Бірақ та нақты істесе. Қазақстан исламдық қаржыландыру жүйесін дамытуға қолайлы ел, тек оның тетігін жүйелі түрде ойластыру керек. Исламдық қаржыландырудың артықшылықтары қандай? Қарапайым халыққа одан келетін пайда бар ма? Бүгінгі хабарымызда осыған кеңінен тоқталамыз. Елімізде 30-дан аса банк болса, соның екеуі ғана исламдық жүйе бойынша жұмыс істейді. Қаржылық ұйымның біреуі өткен айда ғана құрылды. Бас кеңсесі Павлодарда орналасқан Заман банк шариғат заңына бағынатынын ресми түрде жариялады. Алайда қуануға ерте. Қаржы ұйымы жұмысын реттегенше біраз уақыт қажет. Ұлттық банк шешім шығарады. Сосын өзінің бір ерекше процедурасы бар. Соның процедурасын өткізу үшін, түсінбас қой, жай банк жүргізгенде оның өсімқорлық жұмысы бар. Оны тазарту керек, біріншіден. Тазартқаннан кейін, тазарту кезінде бұл банк жұмысын тоқтатады. Түсініңіз ба? Ол тоқтаған кезде, енді өзіңізді біліп отырсыз, банк деген, оның адамдары бар, жұмыскерлері бар, ол жеңіл нәрсе емес. Екінші банк Әл-Хилал бірнеше жылдан бері тек ірі кәсіпорындармен жұмыс істеп келеді. 10 жылдағы басты нәтиже корпоративтік секторға 1 миллиард доллардан аса ақша құйылған. Предполагаем, что ипотеку мы запустим в следующем году. Жеке тұлғаларға ипотека беруді келесі жылдан бастаймыз. Ал автонесиелендіру 2 жылдан соң іске қосылуы мүмкін. Яғни шариғат бойынша ипотека алуға мүмкіндік болады. Жалпы исламдық қаржыландыру секторы әлемдік қаржы жүйесінде жылына 10-20% жылдам дамып келеді. Исламдық жүйенің басты артықшылығы табыс пен тәуекел қос тарапқа тең, яғни банк пен тұтынушыға. Бизнестің қарым-қатынас әділетті. Банк жобаның инвесторы әрі қаржыландырады. Сарапшылардың пікірінше, исламдық банкинг жаһандық қаржылық экономикалық дағдарыс қос бүйірден қысқан тұста тығырықтан шығаратын төте жол. Өсімқорлығы азаяды. Экспо-дан кейін іске қосылатын Астана халықаралық қаржы орталығы исламдық банкингті дамытуға ниетті. Астана халықаралық қаржы орталығының 4-ші басымдық бағыты исламдық қаржыландыру болып табылады. Осы бағыттың шеңберінде біріншіден біз ең бастысы жүйелі түрде осы ислам қаржыландыру нормативті құқықтық базасы, шарттары, алғыс шарттары, қаржыландыру инвестиция құю шарттарды жақсартуға, нығайтуға және жаңа бір платформа құруға тырысамыз. Отандық мамандар исламдық қаржы жүйесін дамытуда Дубайдың тәжірибесіне сүйенбек. Дубайдағы халықаралық қаржы орталығы осы салада үздіктердің бірі. Біздің елдегі банктердің көбі пайыздық үстемақыдан пайда көретіні рас. Қазір дәстүрлі батыстық экономика үлгісі тығырыққа тірелді. Қарызға белшесінен батқан қаржылық ұйымдар қосымша ақша іздеп әлек. Әнеміне бітеді деген дағдарыстың аяқталар түрі жоқ. Исламдық қаржыландыру тек мұсылман елдермен ғана шектелмейді. Ислам банк деген кезде олар ойды, ой, бұл діни мәселе. Малайзияның өзінде қазір 45% клиенттердің, 45% орта жартыға келіп отыр, мұсылмандар емес. Англияны қараңызшы, Ұлыбританияны. Ұлыбритания жақсы ислам ипотекасы дамып отыр. Оны ислам ипотека, ислам деген сөз пайдаланбайды да. Ресейдің өзінде партнерский банкинг деген осыдан біз бұл жұмысты бастағалы, бұл өте жақсы нақты пайдаланып отыр. Қарыз күліп келіп жылап қайтады халық нақылы. Әлеуметтік зерттеуге сүйенсек, біздің елдегі қарыздың дені тұтынушылық несие. Жұрт, тұрмыстық техника, жиһаз, автосалоннан су жаңа көлік сатып алуға әуес. Үстемесі көп несиеге абайсызда ұрынғанын аңғармайды. Екінші деңгейлі банктер ірі сауда орындарында табысыңды растаусыз-ақ несие беруді жақсы жолға қойған. Охия Әбдулрахман Америкада 30 жылдан бері исламдық банкинг саласында тер төгіп жүр. Адамдарға тұтынушылық мақсатта ақша беруді қолдайды.
Жұмысымды алғаш рет 1987 жылы бастадым. Рамазан айы шілде кезі келген еді. Досыма, адамдарға бір жақсылық жасайық дедім. Алғашқы капиталымыз $2000 болды. 30 жылдан бері федералдық органдармен бірлесіп, барлығы 55 штатта жұмыс істейміз. Активтер санын 500 миллиардқа жетті. Жеке және заңды тұлғаларға көмектесеміз. Қаржыгер 1992 жылы Алматыда жұмыс істеген. Сол кездегі қаржы саласындағы заңдар аяққа тұсау болғанын айтады. Одан бері талай уақыт өтті. Банктер мен банк қызметі туралы заң, құнды қағаздар нарығы туралы заң қолданысқа енді. Ал Әл-Хилал Ислам банк жыл соңына дейін банк айналымын 100 миллионға жеткізуді көздеп отыр. Өткен айда көп депозит ашылған. Жақында Алматыда жеке тұлғаларға қызмет көрсететін орталық ашылды. Онда есеп айырысып, мудараба, вакала деген депозиттерді ашуға болады. Бізде депозит бойынша сияқ жоқ, пайыз төленбейді. Бұған шариғатта тыйым салынған. Бірақ клиент банк капиталына қатысып, түскен табыстың бір бөлігін алады. Долларлық депозиттің кірісі шамамен 1,15-2%, ал теңгемен 8-9%. Қазақстан тмд елдерінің ішінде ислам қаржыландыру жүйесін алдымен заңдастырып, табысты жұмыс істеп келе жатқан жалғыз мемлекет. Қазіргі уақытта исламдық құнды қағаздарды саудалауға құқық беретін құжат әзірленіп жатыр. Қазіргі таңда қарайтын болсақ, Ресейдің өзінде 20 миллионнан астам мұсылман тұрып жатыр. Ол ең тез өсіп келе жатқан қазіргі таңда топ Ресейдің өзінде, Ресей Федерациясында. Орталық Азияда бір 70-80 миллион адамдық, яғни бір 100 миллион, кемінде бір 100 миллион адам тұратын бір нарық пайда болады, қалыптасып жатыр осы кеңістікте. Бұл нарыққа қазір, мысалы, ең бірінші инвесторлар кіру үшін не жасауымыз керек? Ол алғы шартта түзеуіміз керек, нормативтік құқықтық базаны түзетуіміз керек. Экономиканы сөз етсек, банк жүйесіне назар аудармау мүмкін емес. Себебі қаржыландырусыз экономика дамымайды. Қазір озық тәжірибені халқы мұсылман емес елдер меңгеруге кірісті. Оған басты себеп, дағдарыс кезінде исламдық банкингтің табысы артты. Жүйе әлемді мойындатты. Мы должны были быть... Тәуекелге бармас бұрын жан жақты дайындық қажет. Себебі жоспарсыз іске кірсең, шығынға батуың мүмкін. Біз отандық нарыққа келгісі келетін басқа ислам банктеріне үлгі болғымыз келеді. Олар бізге қарап пайым жасайды. Банк тек қана жақсы көрсеткіштермен көрінгісі келеді. Коммерциялық міндеттен бөлек басқаларға үлгі болу да маңызды. 92 жылы біздің үйім Орталық Азияда ашылған бірінші банк болды. Ешкімнің өтінішін жерде қалдырмадық. Жастар жағы көлікті несие арқылы көбірек алды. $10 бастап ақша бердік. Қазір капитализация талабы тым жоғары. Қазақстандағы банктердің бірі бізбен серіктес болуға келіссе, тағы жұмыс істеуге қарсы емеспін. Елорда исламдық хабқа айналмақ. Қазақстан қазірдің өзінде инвесторлардың қызығушылығын туғызып отыр. Күні кеше бас шаһарда исламдық қаржыландыру бойынша жаһандық сыйлық табысталды. 6 жылдық тарихы бар мәртебелі марапат биыл Джибути президенті Исмаил Омар Геллиге бұйырды. Дүниежүзілік ислам банк Қазақстанда бүгінге дейін құны $500 миллион жуық 23 жобаға қолдау көрсеткен. Ислам банкты өзгерте алмаймыз. Оның басы, іші, жүрегі шариғат. Ислам заңы. Оны ешкім өзгерте алмайды. Банк жүйедегі механизмдерін, тәсілдерін өзгерту керек. Ақшаны ақшаға сатпау, ақшаны емес, затты алып сату керек. Елімізде дәстүрлі банктен бөлек исламдық қаржыландыру жүйесі қатар жүрмек. Заңы шариғат, қызметі шапағат. Халал ұғымы асыл дініміз арқылы бойымызға сіңген. Оны түсіндірудің өзі артық. Сондықтан төл экономикамызды сол үлгіде дамытуға бет бұрсақ, еш дау тудырмас анық. Өйткені адал асышып, өсімқорлыққа жол бермеу халқымыздың өмірлік қағидасы.